Бәріне сәлем, педагог хореограф маман Әлия Шалқарова Түркістан облысы әкімі Өмірзақ Шөкеевтің кеңесшісі болып тағайындалыпты. Елденді көбі Айнұр Мырзалиева сияқты соңғы уақытта әртістер билікті жағалап жүр. Бұның соңы қалай болады екен деп жазып жатыр. Мәдина Смағұлова болса, хореограф маман облыс әкіміне қандай кеңес бере алады деп сұрақ қойып отыр. Ал Сержан Демеу әнші актерлерді кеңесші етіп тағайындау соңғы уақытта сәнге айналып барады деп айтыпты. Міне Маржан Сұлтан да кеңесші болып тағайындалған әртістер көбейіп кетті ғой, саннан адасып қалатын болдық деп әзілдеп отыр екен. Бірақ Әсия Саньяроваға ұқсап, Әлия Шалқарованың еңбек жолына қараса кәсіби маман екені көрініп тұр ғой деп мақтап жазғандар да бар. Сонымен менде бүгінге осы. Азаттықтың желідегі парақшаларына кіріп, лайк басып, пікір жазып тұруды ұмытып кетпеңіздер. Келесі кездескенше.